Жақынымыз аяқ асты ауырып қалған уақытта бірден 103 нөміріне хабарласамыз. Дәл осы сәтте науқастың тағдыры фельдшердің жауапкершілігі мен біліміне тәуелді. Қайнаған тіршіліктің ортасында жүріп диагнозды дұрыс қоя білетін орта буын медицина қызметкерлерінің еңбегі кей кезде бағаланбай жатады. Бүгінгі кейіпкеріміз Зарина Капарова облыстық жедел жәрдем станциясында 20 жылға жуық еңбек етуде. Негізгі мақсаты науқастарға қол ұшын созып уақытылы көмек көрсету. 9-я бригада, вы запримите 9-я, а была через вон нужна у нас. 6, квартира 2, подъезд этаж. Зарина Капарова 2002 жылы Көкшетау медициналық колледжін тәмамдап, өзі туған Уәлихан ауданына барып, алғашқы еңбек жолын бастайды. Жеткілікті тәжірибе жинаған соң, облыстық жедел жәрдем станциясында еңбегін жалғастыруды ұйғарады. Көкшетаулықтарға шұғыл көмек көрсетіп, талай науқастың өмірін ажалдан арашалап жүр. Әке-шешем мұғалім болса да, мен медицинаны таңдадым. Ойындар ойнап, шприцтермен, бинттермен, апама қарап, содан осылай таңдадым медицинаны. Жедел жәрдемде қиын шақыртулар көп, мысалы үй жағдайында босану, кішкентай балалар, бөгде зат жұтып қойғандар уақытында шұғыл көмекті көрсетіп ауруханаға жеткізілді. Мереке мен демалыс күндері жұмыс істейтін Зарина Капарова науқастардың алғысына ие болған сәттен ақ шаршағанын ұмытып кетеді дейді әріптестері. Она очень коммуникабельная. Ол өте сабырлы, сауатты, әрқашан айналасындағы адамдарға күлкі сыйлап, оларды оңай көндіре алады. Біз оның жұмысына өте ризамыз. Жыл бастан аға фельдшер атанған Зарина Капарова жұмыстың ауырлығына қарамастан еш өкінбейді. Бұл мамандық үлкен жауапкершілікті, шыдамдылықты, ең бастысы батылдық пен табандылықты қажет етеді. Жедел жәрдем станциясында жұмыс істеу өте қиын. Жұмсақ болсан тағы да істей алмайсың бұндай жұмысты. Адамдар жедел жәрдемсіз өмір сүре алмайды. Мы стараемся оказать помощь экстренную, довести до больницы, до стационара. Бірер минут бұрын екінші категория бойынша шақырту түсірілді. Я вот только беру. Давайте. Ет пен сүйектен жаралған соң ауырмайтын жан жоқ. Осындай кезде емхана жақын болса бағының жанғаны, ал алыстау болса жедел жәрдемнің көмегі қашанда қажет. Уақытпен санаспай науқастың өмірін ойлайтын фельдшерлердің еңбегі шынымен де өлшеусіз. Лаура Дәулетбек, Медет Қайыркенов, Жамбыл Балтаев, Көкше ақпарат.